Серінің сергелдеңі. Осы тақырыппен лирикалық драма жарыққа шықты. Жомарт Жанин атындағы Шымкент қалалық академиялық драма театрында қойылған қойылым Ақан серінің қилы тағдырын көрсетеді. 19-шы ғасырдың жарық жұлдызы құлагер атынан айырылып, махаббаттан әбден азап шеккені жаңаша көзбен баяндалған. 2 сағатқа жуық уақытты қамтитын спектакльге 3 миллион жұмсалған. Бірақ брифинг барысында қоюшы режиссер Құрманғожаев театрдың мәселесін ашып айтты. Рухани байлыққа биліктен қоймай отырғаны қайраткердің көңілін суытқан. Жағдай онша жақсы емес. Үлкен мегаполисте бізде 6 кәсіби театр бар. Соның ішіндегі ертең 90 жылдығын тойлайын деп отырған осы Шанин театрының жағдайы көзі. Шынын айтқанда мәз емес. Қалған театрларды өздеріңіз ойлап көріңіздер. Қазір міне бұл кісіні қинайын мен кезде, режиссер шақырайық. Жалғыз мен қоя бермейін. Очередной рөлсе қоя бермесін. Жылына 1-2 өсіп келе жатқан, аты шығып жүрген режиссер шақырайық десек қиналады. Қаражат жоқ. Бұл кісілерді біз қинаймыз. Бұл кісілер шарасыздық кейде. Оның кейін қазір менеджерлердің уақыты. Ал біз біреу жастарды шақырайын десе, мына айлыққа ешкім келмейді. Ол мына да отырып көбірек айлықты ақша табады. Міне осындай жағдай жасыратыны жоқ. Соған қарамастан осы театрды сүйрелеп жүрген қауымға тек актерлар емес, тек режиссерлар емес, анау техникалық составтағы 60-70 мыңға істеп жүрген азаматтардың еңбегін қазір қалай бағаламауға? Енді сол мәселелер, қордаланып қалған мәселелер шешілсе, театрлар жеңілдеп қалар еді. Шығармашылық жағынан да өзгерткен келеді бірден кені. Қолды байлайтын қаражат. Бұған қазіргі таңда жұмсалған қаражат 3 миллион 250 мың қаражат кетіп отыр. Біз енді оны жеткізуге тырыстық. Әрине, ол бүгінгі нарықтық заманда, бүгінгі жаңағы бағаның өсімінде ол аздау кетеді.